президент қасым жомарт кемелұлы тоқаев қазақ пен домбыра егіз ұғым баршамызға ортақ құндылық домбыраны жан жақты насихаттап жас ұрпақтың санасына сіңіру өте маңызды деп асыл құндылығымызға мән беруге шақырды өкінішке қарай бүгінгі қоғам арасында әлеуметтік желілерде домбыра аспабына деген шабуылдар ұлттық дүниетанымымызға жат қауіпті пікірлер көбейіп барады әсіресе діни жат ағымдардың жетегінде кеткен кейбір қазақстан азамат жұртты адастыратын теріс пікірлер таратуда бұған әлеуметтік желілерде желдей есіп жүрген домбыра харам деген секілді адам шошытар алып қашпа сөздер дәлел домбыра тарихи санамызды жаңғыртуға жол ашатын қайталанбас асыл құндылығымыз домбыра бүгінгі жас ұрпақты мейірімділік пен парасаттылыққа адалдық пен отансүйгіштікке қайсар намысқа баулиды домбыра татулық пен бірліктің мәмілегері ата тарихымыздағы небір аласапыран замандарда ұлтты ұйыстыруға елді біріктіруге ерлерді ел қорғауға зол зор рө рөл атқарды қасиетті домбыраға тіл тигізуге қорлауға жол бермейік армен де заңмен де қорғай білейік жат ағымдылардың сандырағына тыйым салайық